Мемлекет басшысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Марат Ахметжановты қабылдады. Ол президентке 8 айда атқарған жұмыстарының қорытындысы және жолдаудағы тапсырмалардың орындалу барысы жайлы есеп берді. Сондай-ақ алдын алу шараларын белсенді жүргізуге отырып, жиі кездесетін және тұрмыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл тәсілдерін жетілдіру жұмыстары жөнінде айтты. Кездесу қорытындысы бойынша Қасым-Жомарт Тоқаев агенттік төрағасына бірқатар нақты тапсырма берді.